Келесі үшінші бөлім ол қазақ мемлекеттігінің қайта жаңғыру кезеңі. Бұл кезең қазақтардың Ресей бодандығынан айырылып, өзінің қайтадан жеке мемлекет болуына тырысуын белгілейді. Осы бірінші талпыныс ол Алаш автономиясының құрылуы. Алаш автономиясы 1917 жылы Әлихан Бөкейхан Ахмет, Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатұлы мен осы 1917 жылы жасалады. Оның алайда бұл қозғалыс өте тез жабылып қалады. Бұған әсер еткен ол осы сол кездегі Ресей империясынан көтерілістен және де кейін советтердің келуінен осы үкімет ұзақ жұмыс істей алмайды. Кейінгі келесі талпыныс ол Қазақ АКСР және Қазақ КСР-ның құрылуы. Осы совет билігі келгеннен кейін 1920 жылы қазақ зиялылары жеке мемлекет болуға тағы тырысады. 1920 жылы Қазақ автономиялық кеңестік социологиялық республикасы құрылады. Бұл қазақ мемлекеттігінің кеңестік жүйедегі формасы. Ал 1936 жылы Қазақ КСР мәртебесін алған соң, қазақ халқының заңды республикалық деңгейдегі мемлекет болып бекітіледі, және де ұлттық кадрлар өседі, және де тіл мен мәдениет дамып, өнеркәсіп дамуына үлкен үлес қосады. Ең соңғы бөлім, қазақ мемлекеттілігіндегі ең соңғы бөлім бұл совет өкіметінің ыдырап, Қазақстанның өзінің тәуелсіздігін жариялауы. 20 ғасырдың екінші жартысында Кеңес одағының саяси, әлеуметтік, экономикалық дағдарысы күшейе түседі. Америка Құрама Штаттарымен осы жарысы олардың айтуынша осы Америка Құрама Штаттарымен суық соғыс кезінде совет үкіметі өте көп өзінің ресурстарын әскери күшті көбейтуге және де ғарышты зерттеуге жібереді. Соның әсерінен совет үкіметінің экономикасы құлдырауға түседі, және де соның әсерінен 1991 жылы Кеңес одағы ыдырайды. Осыған бұрын 1986 жылы қазақ мемлекеттігі үшін, тәуелсіздік үшін күрес ретінде Алматыда желтоқсан көтерілісі өтеді. Бұл Кеңес одағындағы алғашқы ірі ұлттық тоқтулардың бірі ретінде тарихта қалады. Алайда 1990 бірақ та ақыры 1991 жылы Қазақстан 16 желтоқсанда өзін Қазақстан Республикасы ретінде бүкіл әлемге жариялайды, және де осыған дейінгі ғасырлар бойы қазақтардың арманы орындалады, яғни Қазақстан өз тәуелсіздігін алады. Алайда Қазақстан
өз тәуелсіздігін алғаннан кейін әлі де алда көптеген жұмыс болды. Бұл экономиканы нығайту, мәдениетті нығайту, халықты біріктіру. Совет үкіметінен кейін мемлекеттің жағдайы өте жаман болды, және де бұл қазіргі деңгейге жету үлкен жұмысты қажет етті. Және осының бірінші қадамдарының бірі ол 1993 жылы алғашқы конституцияның қабылдануы, және де 1995 жылы жаңа конституцияның қабылдануы. Сонымен қатар осы Қазақстанның мемлекеттік рәміздері ту, елтаңба және әнұран жасалды. Ел астанасы Алматыдан Астанаға көшірілді. Әлде де Қазақстан өзінің халықаралық аренада өз бейбітшілігін көрсету үшін Біріккен ұлттар ұйымына, ТМД, Шанхай ынтымақтастық ұйымдарына қосылды, және де өзін халықаралық аренада өзінің маңыздылығын көрсетті. Сонымен қатар ядролық қарудан мүлдем бас тартып, өзінің әлемдегі позициясын жақсы жақтан көрсетті, яғни ядролық қаруға қарсы және де тәуелсіз әлемді қалайтын мемлекет ретінде көрсетті. Бұл болашақта көптеген мемлекеттермен достық қарым-қатынасты орнатуға мүмкіндік берді. Ал осы барлық айтылған ақпаратты қорытындылай кетсе, қазақ мемлекеттігінің құрылуы бұл осы тек қана соңғы 30 жылдағы жұмыс емес, бұл 5-ші ғасырдан, сонау 5-ші ғасырдан сақтардан, ғұндардан келе жатқан өте бай мәдениет. Тіпті сол кезден бастап біздің мәдениет қалыптаса бастады, салт-дәстүрлер қалыптаса бастады. Сол кездегі көшпенділік өмір әлі де біздің өмірімізге әсер етеді. Сондықтан осы 10 жылдық ғасырлық, бірнеше ғасырлық тарихты ұмытпай, мемлекеттікті қорғап, өзіміздің мемлекеттігімізді тағы да алдыда күшейтіп, жаңғырта беру керек.